Мемлекеттік білім гранттарын тағайындау конкурсына қатысу үшін өтініш беру бойынша нұсқаулық. Өтініш беру үшін eGov электрондық үкімет порталында электрондық цифрлық қолтаңба немесе бір реттік құпия сөз арқылы авторизациядан өту қажет. eGov порталының басты бетінде білім қосымша бетін таңдаңыз. Әрі қарай жоғары білім бөлімін таңдау керек. Кейін тізімнен білім беруге гранттарды тағайындау, сондай-ақ жоғары білім беру ұйымдарында білім алушыларға әлеуметтік қолдау көрсету қызметін таңдаңыз. Онлайн сұрау батырмасын басыңыз. Бірінші қадам – өтініш беруші туралы мәліметтерді толтыру қажет. Атап айтсақ, ұялы телефон нөмірін, электрондық пошта және өтініш берушінің санатын көрсетіңіз. Егер сіз талапкердің ата-анасы ретінде өтініш берсеңіз, келтірілген тізімнен балаңыздың аты-жөнін таңдау қажет. Екінші қадам. Өтініш беруші қай оқу орнының түлегі екенін таңдаңыз. Бала шетелдегі оқу орнының түлегі болса, немесе талапкердің үздік аттестаты болса, тиісті батырманы басыңыз. Білім туралы аттестаттың және аттестатқа қосымшаның электрондық көшірмесін жүктеу қажет. Шет тілін меңгергенін растайтын халықаралық сертификатты белгілеуге болады. Талапкердің аттестатындағы бағалардың санын толтыру қажет. Үшінші қадам. Егер талапкер алтын белгі иегері болса, тиісті батырманы басыңыз. Төртінші қадам. Егер оқуға түсушінің қандай да бір артықшылықтары болса, жеңілдіктер санатын таңдау қажет. Бесінші қадам. Жалпы мәліметтер. Оқыту түрі және ұлттық бірыңғай тестілеу туралы қажетті мәліметтерді толтыру қажет. Талапкер жинаған жалпы балдар санын көрсетуі тиіс. Білім беру топтарының санын таңдау қажет. Әрбір білім беру топтары үшін конкурс түрін, білім беру бағдарламаларының және жоғары оқу орнының атауын таңдау қажет. Білім беру грантын тағайындау конкурсына өтініш беру үшін қабылдау комиссиясы орналасқан жоғары оқу орнын таңдаймыз. Электрондық фото нысанындағы 3-4 көлемді цифрлық фотосурет жүктеңіз. Өтініш беруші қызмет көрсету үшін сыртқы жүйелерден алынған дербес деректерді пайдалануға өз келісімін бере отырып, ұсынылған деректердің дұрыстығы үшін жауапты болады. Электрондық цифрлық қолтаңба немесе бір реттік құпия сөз арқылы өтінімге қол қою қажет. Ол үшін сіздің телефон нөміріңіз мобильді азаматтар базасында тіркелуі тиіс. Өтініш бергеннен кейін жеке кабинетте конкурсқа қатысу үшін құжаттарды қабылдау туралы хабарламамен танысуға болады. Талапкерлерге сәттілік тілейміз.